Азия ойындары жалғасуда, медальға талас қызған. Бүгін грек-рим күресінің шеберлері жарыс жолына шықты. Балуандар нәтижесі қандай? Дода ортасында жүрген әріптесім Шерхан Жамбылынан білсек. Шерхан, сөз өзіңде. Шерхан. Я бұл ғылемдегі белесулердің нәтижесі жаман емес. 4-1-де жерлесіміз жүлде үшін таласады. 67-гендегі Миржан Шермахамбет барлық жекпе-жектерінде қарсыластарынан басым түсіп финалға жолдама алды. Ол жартылай финалда камбэк жасады деп айтсақ та болады. 2-9 есебімен ирандық балуанға жеңіліп жатып, жеңісті жұлып кетті. Енді финалда да ол осылайша жер танытып, ел қоржына алтын сыйлайды деген сенімдеміз. Ал ақтық сында ол жапон балуанмен күш сынасады. Ал сонымен қатар бүгін құрама мүшелері Айдос Сұлтанғали, Азат Садықов және Мақсат Сайлау қола үшін таласпақ. Финалдық белдесулер Астана уақытымен күндізгі 3-те басталады. Бұл жекпе-жектердің барлығында Қазспорт арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Сондықтан да жерлестерімізге жанкүйер болайық. Ал біз дәл қазір Ханчжоудағы бокс аренадамыз. Бұл жерде жаңа ғана жерлесіміз Карина Ибрагимова жартылай финалда тәжік қызын ұттып, финалға жолдама алды. Төрешілер 3-2 есебін тіркеді. Енді Карина финалда Тайпей спортшысымен алтынды сарапқа салады. Асылбек. Рахмет, Шерхан. Ендіше өзіңнен сүйініш жаңалық күтеміз. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Шерхан Жамбылы болатын.